Бил өнер майталманы Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 92 жыл. Ұлы композитордың өзі болмаса да, жүрек төрінен орын алған әндері халық жадында мәңгі жасайды дейді Қалдыбек Құрманәлі. 7 маусым күні мемлекеттік хатшы Ерлан Қаримен келісіп, мына Шәмші Қалдаяқовқа халық қаһарманы атағын сұрадық 7 маусым күні. Мен хатшы бердім, бір 12 адамның қолын қойып, Төрегел Шарманды бастап, Асан Әшімді бастап. Сол мындай жылдамдық болады деп ойлаған жоқпын. Түйе сұрасаң бие береді дейді. Шымкентте бір ауданның атын сұрадық. Сол кезде жаңа халыққа қырбан сұрадық. Бұл 7-ші маусым. Біз ойладық, беріп қалатын шығар. Ауданды бермесе халыққа қырбан беріп қала ма? Болмаса 15-ші тамызға дейін беріп қалатын шығар үміттендік. 7-ші маусым күні мемлекет хатшысы арамызда сөз болды. Арада бір ақ апта 14-ші маусым күні президенттің жарлығы шықты. Шәмші Қалдаяқовқа еңбек ері атағы берілді. Композитор рухына тағзым еткендер қатарында оның қарындасы Райхан Қалдаяқова да болды. Ол Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылық мұрасы жайлы айтып, ағасын еске алып келгендерге алғыс білдірді. Шәмші ағасын жақсы көретін осы қазақ халқы, жастарымыз, мына үлкендеріміз дегендей, барлықтарыңызға көп рахмет деймін. Но Қалбекініміз енді шәкенің көзтірісінен көрген бала еді. Бауырындай болып кеткен енді ағасын дәріптеп, ағасын осы бүткіл жастарға дегендей, біздер кәрілерге соны әнін айтып, көңілімізді көтеріп дегендей, барлық жерде осы Қалдыбекініміз бастап келатыр. Шара әрімен қарай Қалдыбек Құрманәлінің ән аға немесе Шәмшімен сырласу ән кешіне ұласты. Еліміздің белгілі өнер жұлдыздары қатысқан кеште қала әкімінің орынбасары Шыңғыс Мұқан өнер иесіне шығармашылық табыс тілеп, иығына шапан жауып құрмет көрсетті. Әсем ән төгілген әдемі кешке келгендер де көп болды. Олардың арасында зиялы қауым өкілдері де бар. Қонақтар Шәмші танушы ретінде танылған композитордың өнердегі жетістігіне куә болып, ары қарай табыс тіледі.